Елдегі жемқорлықтың жең ұшынан жалғасып кеткені сонша қолға алынған қыруар шаруа да өз нәтижесін бермей отырған секілді. Құзырлы органдардың парақорлықпен күресті әлсіздік танытып отырған әсер еткен көрінеді. Президент экономикалық қылмыстармен күрес агенттігін құруды тапсырды. Тікелей мемлекет басшысының өзі бақылайтын мекеменің негізгі қызметі қаржылық бақылау комитетіне ұқсас. Сонда елімізге қос органның қажеті қанша, әлде президенттің қаржы министрі атқарып отырған жұмысқа көңілі толмай ма? Тақырыпты Арай Сүгірбай жан-жақты зерттеп шықты, ол бізбен дәл қазір байланыста. Арай, сонымен жаңадан құрылатын органның құзыретіне не кіреді? Арай, байланыстасыз. Қайырлы кеш, Қайырбек, экономикалық қылмыспен күрес агенттігін кезекті құрылатын органдардың бірі деп айтуға келмейді. Өйткені ондағы жұмысты президенттің өзі бақылайды. Осылайша барлық есеп қисап министрге немесе комитет басшысына емес, тікелей Қасым Жомарт Тоқаевқа жасалады. Онсыз да жұмысы шашетектен мемлекет басшысы бұл іске не үшін кірісті деген сұрақ туындайды. Әлде бұған дейінгі құзырлы органдардың жемқорлықпен күресуге әлсіздік танытқаны ма? Ұлттық компаниялар, КТЖ сияқты, Самұрық Қазына сияқты, оларды ешкім қадағаламайды, почти бесконтрольный. Тікелей ешкім ықпал ете алмайды ол жаққа. Ол жақта да болып жатқан басшылардың жауапкершілігін біз көрмейміз. Қазір салық төлеу төмендеп кетті, ешкім төлемейді. Оның алдында да азайып келе жатқан мұнайдың бағасына байланысты. Қазір мысалы осы жылы практически нольға түсіп жатыр. Енді бұл жерде выход жасап жатыр, бұл ужасточение, ақша төлемегендердің барлығын осы агенттік жұмыстеуі мүмкін қазір. Негізі жаңа агенттік жалған кәсіпорындармен және салықты әдей төлемейтіндермен жүйелі түрде жұмыс жүргізбек. Экономикалық және жемқорлық қылмыстарға да құрық салмақ. Бірақ дәл осы функцияларды еліміздің қаржы министрлігі атқарып отыр. Нақтыласақ, сондағы қаржылық бақылау комитеті. Сонда бізге қос органның қажеттілігі қанша? Әлде комитет бір жола жабылып, барлық құзырет жаңа агенттікке беріле ме? Сан сауалды министрлік өкілдеріне қойып көрдік, олар ақордадан хат күтіп отырғандарын жеткізді, бір парақ қағаздың қандай сипатта болары өзімізге де беймәлім деді. Әлі белгісіз, күту керек енді, бірнеше күн күтейік, қандай қағаз келеді АП-дан, сосын қараймыз не болады. Әлі белгісіз, кім қалай не болады, қалай болады, әлі білмейміз өздеріміз. Бірақ олар тура сіздердің жұмыстарыңыз атқаратын болып тұр ғой, ол агент? Иә, негізі бүкіл емес, бірақ большинство көбінесе олар, иә, біз. Не болса да президент көпке созбай агенттікті тез арада құруды тапсырды. Сондай ақ органға ерекше мәртебе берілуі тиіс деді. Бәлкім келесі аптада агенттіктің нақты қызметі белгіленіп, қаржылық бақылау комитетінің де тағдыры шешілер. Қайырбек, менің айтарым осы, сөз тізгіні өзіңізде. Байқаймын, қызық болайын деп тұр. Рахмет, Арай.